Нұрсұлтан Назарбаев Стамбулдағы Ислам ынтымақтастығы ұйымының саммит алаңында Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдель Азиз әлі Саудпен кездесті. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Кездесуде екі елдің лидерлері сауда экономика, инвестиция, ғылым мен техника және мәдени салалардағы екі жақты ынтымақтастықтың ахуалы мен оны дамыту мәселесін талқылады. Қос ел басшылары әлемді алаңдатқан терроризм мен экстремизмге қарсы жаһандық деңгейдегі іс-қимылдың негізгі бағыттары жөнінде де пікір алмасты. Сонымен қатар тараптар Ислам ынтымақтастық ұйымы саммитіне жеке тоқталып, онда қабылданған шешімдер табысты нәтижелеріне сенім білдірді. Бұған қоса Нұрсұлтан Назарбаев саммит барысында Беларусь Республикасының президенті Александр Лукашенкомен де кездесті. Айта кетсек, Беларусия Ислам ұйымына байқаушы ел ретінде қатысады. Назарбаев пен Лукашенко екі жақты сауда-экономикалық ынтымақтастықтың негізгі мәселелерін кеңінен талқылады. Сондай-ақ, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің өзара ынтымақтастығын одан әрі нығайту жайын сөз етті.